Қазіргі таңда елімізде отандық өнімдер жаңғырып, өркендеу үстінде. Заманауи стильдегі киімдерге ұлттық нақышты қосып, ерекше мән берген отандық сәнүйе брендінің иесі Нұргүл Кенжебаева солар үшін жаңа нысан ашты. Жоғарғы талғамға сай тігілген қазақы көйлек, камзол, қажекей мен кең етек киімдер көздің жауын алады. Жалғыз өзім отырып, 20 квадраттық жерде өзім машинка алып, 10 көйлекті іліп бастаған бизнесім қазір де өз жемісін беріп, өте үлкен кәсіпке айналды десем болады. Мінекі қазір 7 жылдың жүзі болды. Қол астымызда 30-дай адам жұмыс жасайды. Қазір енді бұл кәсіпті жолдасым екеуміз дөңгелетіп отырмыз. Әлемдегі қазақтарымыздың барлығы осындай шатырдан кешті. Салтанатты кеште еліміздің елеулі тұлғалары мен өнер иелері ашты. Отандық сәнүйе брендін қолдауға, оны тұтынып қазақылықты насихаттауға әрқашан дайынбыз дейді. Және де өздерінің жүрек жарды тілектерін де білдірді. Осы қазақтың ұлттық киімдерін іздеген болатынмын. Біз құдалық сатып қой, құдалық сатқан кезде сол құдаларымызға кигізуге сол базардан сатып алмай, осылай қолдан әшекеленіп тігілсе, өзінің ойымен тігілсе деген болатынмын. Және өзімнің брендтарымды осы кісілермен ақылдасып отырып, жаңа Гүлзира Үсенқызы атынан да шапандар тіктірткен болатын. Сонымен қатар ерекше жаңа киім үлгілерін өзімнің тойға киетін, қазақша нақышпен кішіне дәріптегім келді. Үш-төрт жылдың көлемінде болды, күнделікті мен осы ұлттық киімде жүремін. Ал енді қазір үстімдегі әдемі көйлек осы отандық сәнүйе Нұргүл сіңілімнің қолынан шыққан әдемі көйлектер. Нұргүлмен де жаңағы жұмыс жасағалы бір 2 жылдың көлемінде болды. Өте бір талантты қыз бар ғой. Нағыз қазаққа керекті, нағыз демеп көтеріп осы қолпаштайтын қыздардың бірі өз. Дизайнер Нұргүл күнделікті өмірде де ою өрнектермен киімдерді киіп жүруді әдетке айналдырған. Әр топтамасына қазақы стилді енгізіп, ерекше сәнмен тігеді. Бір-біріне ұқсамайтын қамзол мен қажекейлерге нәзік жандылардың сұранысы да жоғары. Отандық өнімді қолдайық дегім келеді. Қандай керемет қазақтық нақышта, көйлектерінің өзінің эмблемасы бар. Әр көйлекке қарасаңыз, отандық сәннен қазақтық нақышты белгілейді. Енді сразу білген олады, отандық сәнінің өзінің бір несі бар. Жаңа, мөрі дейді ғой, өзінің мөрі бар, маған қатты ұнайды. Танымал дизайнер балалық шақтан бері сән әлемі арманына, ал қазірде сүйікті ісіне айналған айтады. Еліміздің санқой сұлуларына үздіксіз өзіндік дизайндағы киімдерді ұсынып келеді. Қазақ қашанда өзінің дәстүрін жоғалтпау керек, өз құндылықтарымызды білуіміз керекпіз, дәріптеуіміз керекпіз. Сондықтан бұл біздің ұлттық нақыштағы киімдеріміз тіпті заманауи үлгіде де біз соны сәйкестендіріп жасай береміз, трендтен қалдырмай. Сәнгер болашақта ерекше оюлы киімдерді де ерлер қауымына ұсынбақ. Оған қоса балаларға арналған ұлттық сәнді киімдерді де тігіп шығару процесінде екен. Болашақ ұрпақ ата-бабаларымыздың ұлттық киімдерін әрлеп, талғамға сай көркемдей түседі дейді. Қазірдің өзінде ою өрнектеріміз әлемдік сән әлемінде тайға таңба басқандай орын алып үлгерді.